Asparat spagoşigi. Kaşan yine tındaysız. Ben sonunda kim geydiğim gerek? Bala şağa kim karaydı? Bizge de vaxt bölsen kişi. Ha, koş koşun. Selam aleyküm. Selam. Ne oldu? Tınıştık mı? Kün ıstığında köşede jüsün. Ne çıkart? Eli kim çıkart? Katın çıkart. Kan diyor, bülün kalası kalınlar mı? Çok iyi. Ano, psikolog, bu böyle trenik değil mi? Sonunda toy var. O kadar çıkartınca böyle çıkayık. Olmasa ben öz maşarasam, öz cümüştüyüm, öz maşinalam, uyalam, kıyal, get koyam. O kadar şey. Özüm özüm değil mi? Özüm özüm. Bir iki çok iyiydi tamır. Sonra tüsündüramaya koydum. Ey, ajıraskan, dırs emes. Ben kimden akıl sorayım deyip çıktın yani? Tamır, senden akıl sorayım deyip geldim. Ne isteyim? Akıl sorayım deyip taktın mısın? Ben de üyden kaşaya boş yerde otkan yokum ben de. Özüme de akıl gerek olur. Ne isteyim bu? Ben de miyim yok. Ne isteyim sen tamır aç? Bizi ağılda kim görmek de istedim. Meşke varayık, Malıkhen'den sorayık, olsun olsun ayıtı batır. Katınlarımız deyip aytayık. İşte ben şey. Otbası kundulukları deyip var bu şarikatta İslam'da. Bir dene tüsündüretçe deyip var bu aytamızda. Buldu. Kün üstünde çarpmıyoruz deyip de. Gittik. İne var yaktan oldu kimden. Namaz vaktali biraz var bu. Tağda kaşparatıspa köşege. Kaşan yeni tındaysız. Men sonunda kim geydiğim gerek? Bala şağa kim karaydı? Bizge de vaxt bölsen kişi. Köşede jüre beres mi solay? Hani? Biz mol dekenge problemim gibi atsak. Özün problemi çıkardı. Bak da. Молды кейін үшеміз отырамыз ау деймін. Тағы да кетіңіз мешітке. Бізге де уақыт бөліңізші. Жен-жен, жеп атыр қарсай. Молды кейін кеп отыр кетіп. Ет. Субхан Алла, бұлардың түрісін қараш. Кеше бітірем деп айтқан едім қарап. Әлі бітірмей, бітіре ма жүр ғой бұл. Абдул-Азиз, кеше не болды? Кеше бітірем деп айтқан едіңдер. Әлі бітіре ма жүрсіңдер. Алейкум ассаламу алейкум. Сабах. Ертеге қалдыңыз ба? Әлі намазға әлі біраз бар ғой. Ей, субханалла, мына медресенің ұсталары жұмысты қашан бітіремін деген еді. Бүгін енді бүгін соғып тұр ғой. Бұлар сондай болады өзі. Жай істейді ғой бұлар өзі. Молдаға жаңа үйіңізге бір проблема барған екен екеуміз. Мен медресен сіз қалай басқарасыз деп ойлап қалдық екеуміз. Үйде жинжемді басқару қиын болып отыр сізді баға. Көріп қалдық. Сөйтіп сразу мешітке қаштық. Ya bavrum, Allah kalasa bu medreseni Allah büyürtse başka aratın çağırmış. Bu medrese başka mesele, o ayel, yüdeki ayel ol başka. Sebebi, yani ayel kısı sonday onun tabiatında var nasıl sebebi siz mın patça bolsanız da, akım bolsanız da, o ayel kısı sizin kemşiliğinizde kuret. Yani o degen söz, onun sizge, sizin kemşiliğinizde bir canın bir torlayı, tuğra ne alatın kısı da. Себебі сіз, яғни қоғамға қызмет жасайым, адамдарға жақсылық жасайым деп, кейде өзіңіздің отбасыңызға қарамай қалуыңыз мүмкін, бала шағаңызға тәрбиесіне қарамай қалуыңыз мүмкін. Сондай бір мағынада, яғни әйелің сізге айқайлауы мүмкін да. Яғни сондықтан барынша біз не әйел кісілерді дұрыс түсінуіміз керек. Яғни әйел айқайлайды деп, әйел кісі күйеуіне көз қатты айтты деп, біз әйелмен не ажырасу ондай нәрсені бармауымыз керек. Себебі бұл нәрсе, яғни Омар радиаллаһу анһуның уақытында тура сіз бен біздің басымызда болған оқиға сияқты болғанда, яғни қараң Омар сондай адам болған, бүкіл мұсылмандарды басқарған адам болған. Сонда бір сахаба үйінде әйелінің шағым айтамын деп, әйелінің кемшілігін айтамын деп барса, Омардың да үйінде сондай болып тұрады, сондай оқиға болып жатыр да. Содан кейін Омар радиаллаһу анһу қараң патша болып тұр, осындай сөздерді айтады да. Сондықтан не барынша біз сабырлыққа, яғни әйелдеріміздің айтқан сөзін, бала шағамыздың тәрбиесін қарау, ол біздерге міндет ол. Яғни рызықты тауып келу, бала шағаның яғни адал жолмен бағу, оларды дұрыс тәрбие беру, ол әкенің мойнындағы міндеті болу. Сондықтан иншалла сізге де айтатыным, әйеліңіз айқайлайды деп, яғни көшеге шығып бір омен не болу қажет емес. Онда иншалла дұрыс жолға түсіретін ол иман. Оған Раббысын таныдыңыз, ол иншалла сізге айқайламайтын болады. Бауырлар, Алла разы болсын, мына ұсталарды көріп кетейінші. Тезірек әрекет жаса деп айтпасам болмай жатыр.
мына ертең мына Құдай қаласа тезірек бітіп мына қыздарымыз, балаларымыз осы жерде оқиды. Егер мүмкіндіктеріңіз болса, бауырлар, Алла үшін жәрдем беріңіз деп Құдай қаласа. Моллаға кәсібін расай салайықшы. Мен бар жұмыс істеп жүрмек. Енді көресіздер ғой, иншалла Құдай қаласа. Алла разы болсын. Тезірек барайыншы. Кәсібін саласайық.